Сәлем, жиесіз етілетін отанды жылыздардың өмірден шолы жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда, бүгін Ерлан Әлімовті, Джақхалепті және Құмар Лұқмановты сөз етеміз. Ерлан Әлімов Инстаграм желісінде лойалстарға арналған ақпаратпен бөлісуде. Онда продюсер Зирозаның сахнада жүргенде 14 мамырда ғана бір жыл толатынын жазған. Сондықтан әзірше сүйікті әншілеріңді құттықтауға асықпаңдар. Джақхалептің осыдан бір жыл бұрын жарқа шығарамын деген таспасы тыңдармандарының назарына енді ғана ұсынылмақ. Бұл жайлы рэпердің Инстаграмда парақшасына жүктеген видеосынан байқадық. Шамасы жанкерлері рэпердің мазасын әбден алып жіберген көрінеді. Ендеше мұңаймаңыздар, аталмыш үн таспаны 6 наурыздан бастап тыңдай аласыздар. Бүгін көктемнің бірінші күні осыған орай Құмар Лұқманов Инстаграм желісіне қызықты видео жүктепті. Онда кішкентай тиін көңілді музыкаға билеп жүр. Аталмыш видеоны тамашалаған оқырмандардың біразы пікірлерін білдіріп тиіннің Құмардан аумайтынын жазған. Бірақ оны тиін естімесін, әйтпесе ренжіп қалып жүрер. Су жаңа Samsung Galaxy-дің Micro SD Evo Plus картасымен тек сурет ғана емес, түрлі видеоларды да түсіріп жүктеуге болады. Егер қызық болса, Samsung.kz сайтынан қараңыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырады екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.